Жүрегі бос. Екінші орында Алматы облысының тұрғындары жайғасқан. Бұл өңірде 223 мың еркек кіндікті мен 394 мыңнан